ғашық болатын сәттерім көктемде емес, әдетте ақындар көктемде ғашық болады. Менікі үнемі күзге келеді екен. Саған тегін беріледі, сен сатып алмайсың ғой. Біз ақша төлеп ешқашан махаббат сатып ала алмаймыз. Осының бәрі сіздің уақытыңызды алмай ма? Ақындарға ұрыныш сұрамын да, өзің айтшы, не айтқың келіп тұр десең. Кейде мен ойлаймын, біздің ұлт өзі өзгерді ма деп. Бақытты болудың бір ғана қайнар көзі бар, ол махаббат. Не үшін тудым? Өмірге келгендегі мақсатым не? Қайда бар жатырмын, не үшін жүрмін? Мұхтар Шахап, дана өз поэмасы. Адамды бір ғана кітап өзгертпейді. Біздің негізгі бізге берілген миссия ол жазу өнер, иә? Біз сол миссиядан ауытқымауымыз керек. Сөйлесем, сілкінер бір дәуір, он есі ішінен тыңғаны, күтудің салмағы зілмауыр, еңсемді көтертпей тұрғаны. Әңгіме тыңдаймын құлықсыз, білмеймін дәл қазір нақ кіммін, іздеймін біреуді арықсыз, егіліп жылауға шақтырмын, шақтырмын күл болып кетуге. Бір дауыл тұрады ау кешікпей, бірақ сәт күл болып кетуде, бірақ сәт өбісі өшікпей. Үнсіздік ең ауыр жаза бұл, азабын мен ғана айта алам. О, жетер, бүгінгі мазағың жетеді. Тілғатша қайтадан. Ассалаумағалейкум, қадірлі кітапсүйер қауым, кітапқұмар жастар. Бүгінгі хабарымыздың қонағы қазақтың танымал ақын қызы, халықаралық дебюттер достастығы сыйлығының лауреаты, халықаралық алаш әдеби сыйлығының лауреаты Танагөз Толқынқызы. Қош келдіңіз. Қош көрдік, Ерлан. Аспанда күз, жүректе жүрегіңізде не бар? Жүректе лирика дейсің. Күзгі лирика. Күзгі лирика. Сіздің поэзияңызбен таныс, я болмаса танысқан, я болмаса танысатын әрбір адам үшін бір өзіне бір үлкен жаңалық ашылады деп ойлаймын мен. Мысалы, ол жерде таңғы шықта тана көзбін деп айтатын секілді. Ол жерде кейде жаңадан бір шүк қауызын жарған гүлде тана көзбін деп айтатын секілді. Кейде күздегі бір нәзік әрі қорғансыз жапырақ тана көзбін деп айтатын секілді. Кейде бір таудағы нөсерде тана көзбін деп айтатын секілді. Сондықтан бүгін Астананың күзінде мен сізден Алматының күз туралы сұрағым келіп тұр. Мен Алматы қаласында тудым. Әке шешемнің студент шағында дүниеге келген екенмін. Сосын 2 жасқа дейін мен нағашыларым қолында өстім. Алматыда мен өскенде жаңағы 2 жастан кейін мен қайтадан ауылға алып кететін Нарынқол өңірінде өстім 7-ші сыныпқа дейін. Сосын жаңағы қазақ тілі мен әдебиетін тереңдетіп оқытатын 2-ші мектепке түстім Алматыға. Сөйтіп мен өмірімнің үлкен бөлшегін Алматыда өткіздім. Алматы дегенде ең бірінші менің көз алдыма тау келеді. Алғашқы менің кітабымның аты да «Біз таулықпыз» деп аталады. Алматы енді қалай айтсам болады. Туған жер ретінде де, өзінің сұлу табиғатымен де, бүкіл менің уыздай жастық шағым өткен қала ретінде де ерекше қала ғой. Ол жерде жаңағы алғашқы ғашықтықтың дәмін татып, жаңағы бүкіл өлеңдерім бәрі мойындалып, газет журналдарға шығып, өз өмірімдегі бір сойоды қадаға қады ғой, сонда бір ірі-ірі оқиғалардың бәрі Алматы қаласында өтті, оның орны мен үшін ерекше. Бірақ Алматы дегенде ең бірінші көз алдына мен тау келеді екен, қызық. Алматының күзі? Алматының күзі. Алматының күзі деген кезде мен өткенде де бір есіме алдым. Ойлап қараса мен үнемі ғашық болатын сәттерім көктемде емес, әдетте ақындар көктемде ғашық болады. Мен үнемі күзге келеді екен. Күзде мен бір жаңа Есенғали айтпақшы, жаңа жыл күзден басталу керек деп өзің бір өлеңінде айтты ғой, сол сияқты. Оны мен енді арнайы таңдап алған жоқпын, өзі солай болған екен. Не үшін олай әсер етеді мен білмеймін, өйткені Алматы күзде ерекше бояуға бөленеді.
жаңағы өзінің бір салқын демес, суық демес, бір жайма шуақ кезең елестейді менде Алматыда. Сондықтан оның бәрі менің өлеңдерімде бар деп ойлаймын. Мен сұрап тұрғанымда сол Алматының көзі деп қайталап. Жалпы сізді білетін оқырмандарыңыздың барлығы, біз ана әңгімеміз әуелі бір мұңлы бір өлеңнен басталып, мұңлы бір нотадан басталғаннан кейін адамдар ойлап қалуы мүмкін. Мысалы, Танагөз әпкеміздің шын табиғатында сондай бір жаңдай, бір аса бір сондай бір мұңмен өмір сүреді екен, аса бір жаңдай бір сондай бір нәрсемен өмір сүреді екен деп. Бірақ шын мәнінде сізде бір ештеңеге ерік бермейтін, ештеңеге арық бермейтін бір еркелік бар. Еркелік, кәдімгі өлеңінің өз еркелігі секілді, және барлық нәрсеге жаныңыз ашып тұрады. Барлық нәрсеге араласқыңыз келіп тұрады. Осы нәрсенің барлығы сіздің жағы табиғатыңыздағы сол бір менің көз алдыма Алматының мен көктемі деп айтсақ, Алматының көктемі жылауық қой енді. Алматының көбірек сол күзін алып келетін секілді. Жалпы қандай жаңалығыңыз бар? Мен жаңа жерде біз сөйлесем сілкінер бір дәуір дегенде өткенде ғана осы сіздің үнсіз қалмашы деген үнсіз отырмашы, иә, үнсіз отырмашы поэзия жинағыңыз жарық көрді. Иә. Ол жинақты бүгін бірақ біз алып шыға алмадық. Ол жинақтан оқырман өзіне жаңа өлеңдер таба ала ма? Ол жерде енді мысалға менің кітаптарым көбі ескі өлеңдерден және сосын жаңа өлеңдер қосылып отырады екен. Әр шыққан жинағымда мен тұтас жаңа өлеңдер болмайды. Ескі өлеңдерім жаңартылып отырады. Бұл жерде де мен көп соңғы жазылған өлеңдерім енді үнсіз отырмаш деген кітапқа. Енді таза махаббат лирикасы, өзіме де осы сұрақты үнемі қоямын. Жаңағы неге менде жаңағы азаматтық лирикаға, жаңағы патриоттық тақырыптар жазылатын тақырыптар неге менде жоқ деген сияқты сұрақтар. Немесе неге мен мүшәйраларға қатыспаймын, жаңағы арнайы тақырып берілетін жерде. Ол енді ақынның мықтылығы, кез келген тақырып таңдамай, оны жаңағы өзіңнің биігіңде жазып шығу деген сияқты. Сонда енді өзімше ойлаймын, жаңағы бұл өлеңді бір жерге жұмсауға болмайды деген бір өзім бір ішкі қалыптасып қалған ұстанымым екен. Өлеңді еш жерге жұмсауға болмайды. Сенің ішкі өзегіңде не тұр, сол ғана төгілу керек, сол түскен нәрсе түсу керек деп. Ал менде төгіліп түсетін нәрсе жаңағы ешкімге сұрамай, жаңағы өзімнен де рұқсат сұрамай деген сияқты сыртқа шығамын деп тұратын бір ғана тақырып бар екен, ол махаббат лирикасы. Өйткені сол не сезінесің? Иә. Соны жазасың, сезінген сезімдерді. Яғни тағдыр ұсынған тақырыптарды жазасың. Жаза алатын бір тақырып осы екен, сол осы тақырыпта жазады екен көбіне. Сосын адам ойлайды, ғашық кезінде ойлайды, осы тұрған сәтім тұра береді, осы келгі атқан өлеңдер тағы да келеді деген сияқты бір сенім болады. Бірақ сол сәт қалай ғайып болады? Өлең де жоқ, сезім де жоқ. Сол сәтте ұстап қаласаң ол туды, ұстап қала алмасаң ол жоқ. Сол нәрсені түсінгендіктен мен кейінгі жылдары кейінге қалдырмауды түсіндім. Сосын келген өлеңді уақытында жазуға, жаңа шумақтарды түскен сәтінде қағазға түсіріп алуға, бір жерге түртіп алуға солай соны приоритет дейміз ғой, жаңағы басымдық беріп, иә, басымдық беріп соған мән беретін болдым. Бұрын олай емес болатын. Бұрын жас кезде жаңағындай осылай тұра беретін сияқты, осылай жазыла беретін сияқты сондай сезім болады. Қазір олай емес. Жаңа бір сөзіңіз адамды ойлантады, өлең жұмсалмау керек деген. Өтежан Нұрғалиев ағамыз қайтыс болғанда басында Мейірхан Ақдәулетұлы тұрып айтқан бір сөз бар еді. Біз жұмсалдық, сен жұмсалған жоқсың деп. Жалпы осы нәрсе жөнінде бір кеңірек айтыңыз. Өлеңнің жұмсалуы, яғни ақынның жұмсалуы. Мысалға бұл бір киелі ақсүйек өнер, иә, жаңағы Құдайдан берілетін деп мен өзім соған шүбәсіз сенемін. Бұл машықтан туатын өнер емес. Машықпен келетін де бір адамның бір нелері болады. Поэзия өнері бұл машықпен емес,
Бұл шынымен сырттан кәдімгі бір 18 мың ғаламның бір құдіретті күштің жіберетін сондай бір артықшылығы. Сол артықшылықтың артында бір жаңағындай мүдделер жатпау керек. Ақша келетін, атақ даңқ келетін, орын келетін, немесе сенің өзіңнің меніңді қанағаттандыратын бір мойындауларға жұмсау кішкене. Жас кезде ондай болады жаңа. Мен көрсе екен, мен естісе екен, мен мойындаса екен деп. Бірақ біраз уақыт өткен, бұл өлеңнің кесін түсіне бастаған кезде бұлай болмау керек деген бір түйсік келеді. Бұлай болмау керек, өйткені саған тегін берілген нәрсе, сен бір сезімнің ноталарын дәл табасың. Жаңағы симфония жазатын музыканттар еститін ноталар болады. Сол сияқты сен де бір әуезді, мысалға өлең келген кезде саған әуез келеді, бір сол состояние келеді, сен отырасың, сол жазатыныңды біліп отырасың. Сол нәрсе ол адамзатқа тегін қызмет қылу керек сияқты. Қандай мағынасында? Сені оқыған адам тура саған жіберілген шабытты ол да сезіну керек. Өзің тіл жетпеген, өзің айта алмаған ол сол жерден көру керек. Өйткені ол артықшылық бәріне берілген жоқ қой. Біреудің тілі жоқ оны айта алмайды. Сосын кейін біреу таң қалады. Мендегі сезімді тағы басқа адам кешкен, мынау мен ғой деген сияқты өзің көреді. Немесе жаңағы мендегі бойымдағы болып жатқан нәрселер қате емес екен ғой. Бұл мен сияқты тағы да басқа адамдардың бойында жүріп жатса, бұл дұрыс нәрсе деп қабылдайды. Әркім өзіне керегін алады. Сондықтан сол тұрғыдан келген кезде оны жаңағындай бір меркантильді мақсаттарға жұмсауға болмайды деп есептеймін. Өйткені сен махаббат саған тегін беріледі ғой, сен сатып алмайсың ғой. Біз ақша төлеп ешқашан махаббат сатып ала алмаймыз. Сол сияқты өнер саған тегін берілгеннен кейін сен де оны саудаға салмауың керек. Ол белгілі бір мөлшерде сауда ғой, сатасың өзің өлеңде. Менің ойымша ол кәдімгі сол себептен кейде жаңағы өлең кітаптарының миллиондап сатылып табыс көзін әкелмеуі сондықтан болуы мүмкін да. Саған адамдар махаббатын төлейді. Белгілі бір қауым бар соны оқитын. Солардың сен шексіз ілтипатымен махаббатына бөленесің. Менің түсінігімде сондай. Мекемтас Мырзахметұлы ағамыздың баяғы бір студент кезімізде айтқан бір сөзі бар. Егер сенің мұңың мыңның мұңы болмаса, ол сенің ғана мұңың деп. Яғни ақын деген ол жаңа сіздің сөзіңізден туып жатыр ғой. Яғни ақын ол бүкіл сол өзі өмір сүрген уақыттағы тағдырлардың жыршысы сияқты. Мысалы кімде Румиде бір сыбызғы жайлы өлең бар. Сонда жаңа сыбызғыны кесіп, сол сыбызғын тартып отырғанда ана сыбызғы зарлап айтады, ей жолаушы дейді. Сен маған өз мұңыңды айтып жатсың, өз қуанышыңды айтып жатырмын деп ойлап отырсың, бірақ бұның барлығы менің мұңым ғой дейді. Я, менің мұңым тамырынан кесілген менің қайғым болатын деп. Сол сияқты ақынның да тағдыры, ақынның жүрегі де сол Румидің сыбызғысы сияқты кейде. Жалпы сіз баяғыда поэзия әлемі хабарын жасадыңыз. 20-30 шақты жас ақындарды насихаттауға, былайша айтқанда, үлкен жұмыс істеген хабар болды. Одан кейін қаншама жастардың өлеңдерін шет тіліне аударылуына, қаншама жастардың шетелге баруына, оның ішінде жаңағы Испания болсын, оның ішінде мына алыс жақын біздің жағы Әзербайжан болсын, сондай үлкен былайша айтқанда әдеби жобалардың басқасында өзіңіз болдыңыз. Міне қазір де поэзия қағанат деген хабар түсіріп жатырсыз. Осының бәрі сіздің уақытыңызды алмай ма? Поэзия бағдарламасында көбіне мен әр ақынның өзінің туған өлкесімен таныстым. Менің өзімнің жаңағы ішкі әлемім, жанымның бір сұранысы бұл саяхат. Ел көру, жер көру, осы Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі барлық бір ғажап жерлерін, ғажап табиғатты мен осы бағдарламаның арқасында, ақындардың туған жерін көрудің арқасында қарап шықтым. Бұның өзіндік қиындықтары бар және сонымен қатар өзінің беретін де жақтары бар, беретін жаңағы танымдық жағынан ел көру, жер көру өзі жаңа қазақта да айтады ғой, жаңағы атың болса жер таны жеріп жүріп, асың болса ел таны беріп жүріп деп. Біріншіден сен ақынның өзімен расымен тереңірек танысасың. Ата-анасымен, бауырлармен, туған өлкесімен, ортасымен деген сияқты.
толық картинасын көресің. Адам танисың, сол ауылды танисың, сол өлкені танисың. Сондықтан көп уақытымды алды деп ойламайым. Өйткені, біріншен өз ортам ғой. Өлең оқылады ол жерде. Тек қана түсірілім ғана барсы болмайды, одан кейінде сен кездесулер болады деген сияқты. Бұл сенің жаңағы өзіңнің көңілің тоғайтатын, өзің жаның қалайтын нәрсе болғандықтан мен енді бұл жерде маған мүлде қатысы жоқ, жаңа математика, физика мен немесе басқа нәрсемен айналысқан жоқпын ғой. Бұл өзіме жақын дүниелер. Сондықтан мен уақытымды алды деп ойламаймын. Оны сұрап тұрғаным, жалпы сіздің адами қалпыңыздан, болмысыңыздан бір нәрсе байқалады. Бұл сіз жалпы өз уақытыңызды қызғанасыз. Рас, көп ортадан қызғанасыз, көп адамдармен сөйлесуден, көп адамдармен араласудан қызғанасыз. Яғни уақытты көбірек, уақыттың тым қымбатқа түсетінін ерте түсінген сияқтысыз да. Сондықтан осыны қойып отырмын. Бір өлеңіңіз тыңдасақ жаңа жырдан. Мен жатқа білмеймін, сондықтан қазір қарап оқып берейін. Жанымды обырсынды кеміресің, хал осы. Сен ол жайлы не білесің, осылай алам әлде өмір үшін бір қадам жақындасам шегінесің. Жанымды жегі құрттай талқандадың, сұрама қалдырған деп қолтаңбағым. Ой емес өзім құлар ортаңдадым, бақ емес көзім ұнар сортаңдадым. Жанымды шарап сынды сіміресің, шараптан жоғалтардай әңіресің, еш қашан бөлшектенбес түбіресім, еш қашан өзгермейтін қыңыресім. Есімде қалалмады не біресім, есімде қалды илікпес теміресім. Жанымды обырсынды кеміресің, сен осы сүйу жайлы не білесің. Кейде жаныңыз сонша нәзік сияқты, бірақ кейде осындай өлеңдегі нәрселер арқылы мүмкін қаты кезде шығар деген ой келеді адамға. Сонша жалпы қызық қой, енді жалпы ақынды сүйу, ақынға ғашық болу деген ол бір отты сүйу, ол бір дауылды сүйу, ол бір алапат жағы бір асау толқындарды сүйу секілді. Тіпті ақынды сүйуде осындай бір адамның жанын қаусатып жіберетін сезімдер, жанын күйретіп жіберетін бір сөздер жүреді. Сол сіздің өлеңдеріңізде. Бұл сөздер қайдан шығады жалпы? Неге сондай бір... Енді тіпті, мысалы, мен өзімізде ақынбыз ғой, өзімізде өлең жазамыз. Бірақ кейде сондай сөзді бір айтуға батылың жетпей ме, әлде бір айтуға арғы адресатты аяймыз ба? Сізде осы нәрсе? Иә. Бұның тамыры қайда жатыр? Жаңа айттым ғой, жаңа сезімді жүректе не сезінесің, соны максималды түрде дәл беруге тырысасың. Сен не сезініп тұрсың, соны максималды түрде жаңа қағазға, жаңа ноталарды, ана фальш ноталар болған кезде жек көреді ғой, андай бір фальш араласып кеткен кезде болмайды, бұлай емес деген сияқты. Сол сияқты жаңағы не сезін, бұл енді сол адамның құдіреті ма, сондай сезімдер тудырған білмеймін ғой, енді солай болып тұр. Жалпы ақынды байқасаң, тұтас қарама-қайшылықтан тұрады. Көп ақындарды қараған кезде олардың бойынан жаңағы қалай айтсам болады, бір-біріне мүлде үйлеспейтін қарама-қайшы қасиеттер болады. Жаңағы біреудің жолында өліп кететіндей адалдық, немесе тұрақсыздық. Жаңағы принципшілдік бір нәрседен қайтпайтын, иә, немесе сол сәтте тайқып кету деген сияқты. Бір-бірімен үйлеспейтін кереғар қасиеттердің бір қосындысынан тұрады. Мысалы, маған көп адамдар айтады да, қызыққандай, әдемісің, сұлусың деген сөздер көп айтады. Бірақ мен ешқашан өзімді әдемі адамға жатқызған емеспін. Себебі, мысалға, жаңа шығыста әдеміліктің бір 24 критерийі бар да, сәйкес келу керек. Жаңағы сенің терің түссіз аппақ болу керек, қас пен көздің ортасындағы параметрлер, қызылдар дейді, ерінмен жаңағы ненің шиедей қызыл болып, параметрлер бар, шығыстың параметрлер, басқа жақтың параметрлер, ондай классикалық сұлуға мен ешқашан жатқан емеспін. Бірақ кедешімен ойлайын, адамда сұлық емес, сұлықтан да бір күшті нәрселер болуы мүмкін да, зор, не дейді, қалай айтсам болады.
сулық беретін эффектіден салмағы ауырлау бір нәрселер болу мүмкін. Мен өзімді түсіндіре алмаймын да, ол не үшін мен сұлу деп айтып, мен оны білемін ғой сұлу емес екенін, мысалға жағында айтқан параметрдің қайсына келмеймін. Сол сияқты біздің бойымыздағы көптеген қасиеттерді біз өзіміз түсіндіріп бере алмаймыз. Неге ол сол сөздер түсті қағазға? Неге ол сол адамдар тудырып тұр, иә? Және бір айта кететін нәрсе, ешқашан махаббат дер уақытында келмейді, иә? Сен күтпеген жерден келеді. Ешқашан махаббат адамның жасын таңдамайды. Ол сенен кесе зор үлкен болу мүмкін, екесе кіші болу мүмкін, ешқашан жас таңдаған емес, та? Сосын кейін махаббат ешқашан саған таңдау құқығын бермейді. Ешқашан саған әмір ету бұйрығын бермейді. Сондай көп жаңағы критерийлер бар. Сосын ол адам классикалық жақсы адамдарға да жатпауы мүмкін. Жаңа сен қала бұл қай жер деген сияқты таңғалады адамдар, қай жер деп таңғалады. Мысалға, ол классикалық сұлу болмауы мүмкін, ол классикалық білімдеге жатпауы мүмкін, классикалық көркем мінезі құлыққа жатпауы мүмкін. Бірақ сен басыңды жоғалтасың сол адамға. Енді бір энергетикалық алмасулар адам түсіндіре алмайды. Сырттан келетін бір адамның ішкі энергетикалық байланыстарын алмастырып қояды. Ол адам сен көрмеуі мүмкін, араласпауы мүмкін, сөйлеспеуі мүмкін. Бірақ жаңағындай қаншама өлеңдер тудырады, да? Мысалға түсіндіре алмайсың. Сондай бір тылсым жақтары бар. Өлеңде жаңағы сен айтқандай бір адам жанын аямайтын ауыр сөздер болса, ол сөз тудырып тұрған қайнар бұлағы бар, иә? Неге ол қайнар бұлақ, неге сен таңдаған? Сен таңдаған жоқсың оны. Сен таңдаған жоқсың оны. Сондай қызықтар бар. Ол сұрақты мен көбіне өзіме де қоямын. Неге олай, неге бұлай, не үшін деген сияқты. Бірақ көбіне әр кезде жауаптар әртүрлі беріліп жатады. Мүмкін осыдан шығар, мүмкін осылай шығар деген сияқты. Кітапқұмар бағдарламасының дәстүрлі 7 сұрағы бар. Соған кезек берсек. Бірінші сұрақ, сізді өзгерткен дейміз бе? Сізді бүгінгі Танагөз толқынқызын жасаған бір кітап бар ма? Адамды бір ғана кітап өзгертпейді. Адамды әр оқыған кітабы өзің бір үлесін алып келеді. Бір кітап сені шабыттандырады, бір кітап сені лирикалық көңілге сыйлайды саған, бір кітап сені қанаттандырады, мотивация береді, бір кітап сені ойландырады деген сияқты. Біреу құлазытады, біреу депрессияға түсіреді деген сияқты. Сондықтан бір ғана кітап, мен осыны оқып мүлде бүгінгі Танагөз, сосын кейін одан кейінгі Танагөз деп айта алмайды екен бір кітапқа байланысты. Екінші, сол енді біздің ұлтты өзгерткен кітап бар ма? Кейде мен ойлаймын, біздің ұлт өзі өзгерді ма деп. Енді жалпы алсаң, тұтас қазақты енді Абайдан асқан данышпан жоқ. Бір адам өзгерте алса, біздің ұлтты бір адам бір өзінің жаңағы бүкіл қазақтың жүрегіне ен алатын бір ғана адам болса, ол Абай. Сөзсіз. Оның 45 қара сөзі, оның барлық өлеңдері. Өйткені ол қазаққа ғана тән кемшіліктер мен қасиеттерді, артықшылықтар бәрін суреттеді. Сондықтан егер тек қана қазақты алсам, онда ол Абай. Әлемді алсақшы? Әлемді де не өзгертті деп, оны да мен ұзақ ойландым. Не өзгертті? Қаншама кітаптар, иә? Әдебиеттен алсаң да, психологиялық кітаптарды алсаң да, астрономиялық ғылыми кітаптарды алсаң да, не өзгертті деген сауалға айналдырған кезде, сапырған кезде, бәрібір сол 4 кітапқа айналып келеді екенбіз біз. Өйткені жас кезде адам, біз әлемді өзгертеміз деп біледі. Бүкіл жасқа тән максималистік көзқарас. Сен сенімдісің, жоқ, біз өзгертеміз деп. Бірақ жасқа келген кезде, неге өзгерте алмадым деген ойлар келеді. Одан бір жасқа келген кезде, мүлде сен еш нәрсені өзгертпейтініңді, оны өзгертетін бір ғана құдірет күші екенін түсінесің, соны мойындайсың. Сол кезде осы төбеден түскен 4 кітап адамзатты өзгертті. Өйткені ол кәдімгі нақты өзгеріске жетектейтін бағытты мақсатты түрде қалай түзу жүру керек, қалай түзу тұру керек. Сондықтан өзгеріске бағытталған кітап. Сондықтан мен сондай шешімге келдім. Өйткеніміз бәріміз, атеисіміз бар, атеисіміз бар. Шықты атеист шық деймін. Шықты атеист шық.
жаңағы діннің барлық канондарын сақтайтындар бар, сақтамайтындар бар. Бәрі Құдайға сенеді. Бәрі Құдайға сенеді. Біз айналып келген қазығымыз Құдай, сондықтан ол жалпы адамзатты өзгерте алған тек ол адамның қолымен жазылмаған кітаптар деп есептейміз. Балаңызда қандай кітап сынып алдыңыз? Мен қызық айтайын, мен балаларға мен ұсынған кітаптарды олар мүлде бас тартты жаңағыдай. Қарапайым қазақтың ертегілері, біз енді өзіміз оқыған дастандар, өзіміз оқыған, олар мүлде жаңағы әдеби кітаптар емес, әдеби кітаптардың ішінен кішкентай ханзаданы ғана оқыды, орыс тіліндегі вариантын оқыды, енді үйдегі бар сол болу керек. Сосын олар үш ұлымда математикаға, физика, математикалық жаңа нақты ғылымға дейміз ғой. Бейім болды. Бұлардың ми құрылыстары бөлек бола ма, әлемді қабылдау бөлек болады кәдімгі. Астрономия, ғарыш әлемі бөлек. Енді бір қуантатын үлкен қызым да одан кейінгі ұлым да кітап оқиды. Үшінші ұлым да оқыды. Оқыған кітаптар жаңағы кішкентай ұлдың оқыған, ортаншы ұлдың оқыған кітабы жаңағы мен Балақай мен Шатырда тұратын Карлсонды оқысам, сол автордың Пеппидің шұлығы деп аталатын кітабы бар. Өзінің жаңағы Карин деген қызы науқастанып қалады да, соны күнде көңілін аулау үшін күнде бір әңгіме айтатын болған. Сол әңгімелерді кейін қағазға түсіріп кітап шығарған. Оның даңқы жаңағы Карлсоннан да зор болды. 80 тілге аударылды. Бізде қазақ тіліне де аударылып шықты. Соны балам өзі сүйіп оқыды. Қандай кітап жазылу керек деп ойлайсыз? Сіз қандай кітапты күтесіз? Мүмкін қазақ әдебиетінен. Мүмкін өзіңіздің замандастарыңыздан. Сол қандай кітап жазылу керек деген сұрақ бәріміз мазалайды. Мен бір нәрсені түсіндім. Біз қазір енді әртүрлі журналистика саласында әртүрлі мамандықпен нәпақамыз тауып жүрміз ғой. Бірақ біздің негізгі бізге берілген миссия ол жазу өнері. Біз сол миссиядан ауытқымауымыз керек. Уақытымызды жаңағы айтпақшы аяп, сол негізгі миссияға кешіміктен бөлуіміз керек. Сол бәрімізді қандай тақырыпта жазу керек деген нәрсе бәрімізді мазалайды. Мен ең бірінші мен өзім ойлаймын, не жазса да адам өзінің ішінде болып жатқан сезімдерді бүкпесіз жазу керек, боямай. Кәдімгі не сезінесің, сен не жаныңды ауыртып, не батып тұр, не сені қуанталады, не сені әртүрлі алай күйге түсіреді. Сен өзіңді жазуың керек сияқтысың, әркім өзін жазу керек сияқты. Сосын енді қазіргі өзі неге солай екенін білмеймін. Байқасаң, барлық жақта психологиялық кітаптар өте қатты көп сұранысқа ие. Оның да себебі адам туа салғанда бәрін іздейтіні, не үшін тудым, өмірге келгендегі мақсатым не, қайда бар жатырым, не үшін жүрім, тірелетін жағым қай жақ. Осы сұрақтарға жауап іздейді. Жауап іздейді. Сосын кейін ол сұрақты Соломон патша өзіне де қойды, ол сұрақты кедей де өзіне қойды, ол сұрақты данышпан да өзіне қойды, ол сұрақты ақын да өзіне қойды, ол сұрақты бәрі өзіне қойды. Қолында түгел билігі бар, даңқы бар, есепсіз байлығы бар адамдар да өзіне қойды. Не үшін жүрім? Және қайда баратын, бұның бәрі не үшін керек деген сұрақтарды. Сондағы жалғыз жауап бақытты болу үшін, иә? Бақытты болу үшін. Сосын бақытты болу түсінігі әркімде әрқалай. Не адамды бақытты етеді? Сен үйіңнен шықпай бақытты болуың мүмкін. Есіңнен екі адам шықпай, сен үйде де бақытты болуың мүмкін. Сен соны неғұрлым тезірек түсінесің, соғұрлым бақыттысың. Ал сондай ең қарапайым нәрсені түсіну үшін өте көп өмір кетеді, күш қажыр қайрат кетеді, адасулар, адасады адамдар, табан тозып жаңағы темір таяғы тебендей, немесе темір таяғы инедей болып солай. Темір етегі. Тозады, иә. Теңгедей. Тозады, иә. Сондықтан бүкіл адамзаттың іздеп жүргені сол бақытты болу ғылымы сияқты, қалай бақытты боламыз. Ал ақындардың түсінігіне жеке өзім алып қарағанда бақытты болудың бір ғана қайнар көзі бар, ол махаббат. Махаббат ол адамның өзінің бір генетикасында салынған сұранысы да. Біреудің өзін шексіз сүйгенін қалайды, немесе өз біреуді шексіз сүюді қалайды. Ол сенің балаңа деген махаббатың болуы мүмкін, ата-анаңа деген махаббатың болуы мүмкін, отаның жеріңе деген махаббатың болуы мүмкін, жеке бір адамдарға деген махаббатың болуы мүмкін. Осы жерде бір нәрсе ойыма келіп отырды.
бұның бір жүргізген несі бойынша бір есептей ма санақ дей ме жер бетіндегі ең бақытты халық дат халық екен даниялықтар өздері 5 миллион ғана кішкентай ғана жері бар соны ана даниялықтар өзі неге осы сендерді бақытты халық деп айтады неге бақытты мемлекет деп айтады неге бақыттың өлшемі данияның тұрмысымен өлшейді дегенде олар айтады біз үлкен империя болдық дейді біз қаншама маңайында ғана скандинавияның бірнеше елдерін екі елін де жаулады сон 1864 жылы дейді пруссиямен соғыстық дейді сонда біздің 15 пен 20 жас аралығында 8000 бозбала бозбаламыз қырылып қалды дейді бір ақ сәтте біз сол сәтте біз ұлт ретінде өзгердік дейді біз сол сәтте біздің империялық пиғылдарымыздан бас тарттық дейді біздің бақытымыз әлемді жаулауда емес сыртта емес біздің бақытымыз үйімізді бақытты қылу дегенін түсіндік те біз соған жұмыс істедік дейді біз кішкентай үй кішкентай бақыт деген ұғымды алып келдік дейді енді сіздің жаңа айтып отырғаныңызбен сұмдық үйлесіп отыр да шын мәнінде солай секілді ал енді тағы бір біздің бағдарламаның бір ерекше бір несі бар айдары мен мұнда белгілі бір шығармадан қазақ ақын жазушысының үзінді оқимын сіз соның кім екенін тапсаңыз сен ержеткен таулы өлкеде мен де ержеттім жан досым мен тербеткен бір арманды сен тербеттің жан досым мен гүл терген тау бөктерін сен де кездің талмастан қарлашыңдар қол бұлғайтын бізге бөркін алмастан құта шақап дана өзбай емес иә сіздің есіміңіз осы иә мұхтар шахановтың дана көз поэмасы екі достың бір дана көзден қызға ғашық болуы сосын екінші дос сол дана көзді достығын жаңағы сақтау үшін қияды енді сондай махаббат лирикасы иә сол мен туған жылдары өте жаңағы даңқы дүркіреп тұрған болса керек менің әкем жатқа оқыды осы поэманы мұрат тағдырына өкпе айтып мұңаймаған құрбы қыздың көзінден нұр ойнаған екеумізге ортақ бір бақыт бар деп кім ойлаған ол кезде кім ойлаған деп жатқа оқып жататын сол әкем ойлаған дүниесі поэма әке біздің шақыруымызды қабыл алып жақсы өлеңдеріңізді бір жан дүниені жарып шыққан деген өзі жаттан сөз ба қандай сөз еді сондай пікірлеріңізді білдіргеніңізге көп рахмет айтамыз және біздің оқырмандарымыз да сізге рахмет айтып отырған шығар өйткені оларды көп ойландыратын көп тіпті бір ішіндегі бір нәзік сезімдерін қозғайтын ойлар айтылды ғой деп ойлаймын иә қадірлі кітапқұмардың көрермендері қымбатты жастар бүгін бізде қонақта қазақстан жазушылар одағының басқарма мүшесі ақын дебюттер достастығы халықаралық сыйлығының иегері халықаралық алаш әдеби сыйлығының иегері танагөз толқынқызы болды келесі хабарға дейін сау саламатта болыңыздар